Келер жылдан бастап өңірлердегі әлеуметтік нысандарда энергияны үнемдеуге басымдық беріледі. Бұл шараны еліміз Дүниежүзілік банкпен бірлесіп қолға алатын болу уағдаласты, деді инвестициялар және даму вице-министрі Альберт Рау. Биыл үкімет осы жобаны іске асыру үшін Дүниежүзілік банкпен құны 26 миллион доллардың келісім шартына қол қойды. Жоба бойынша 3 жылда елдегі аурухана, мектеп пен балабақшалардың жылу құбырлары мен есік терезесі түгел ауыстырылады. Келер жылдан бастап 6 өңірде 19 мектеп пен балабақша қайта жөнделеді. Қазақ елі энергияны үнемдеу бойынша дұрыс бағыт ұстанып отыр. Соңғы 5 жылда өндірісте энергияны тұтыну 20% азайған. Президент Нұрсұлтан Назарбаевтың 100 нақты қадам жоспарында міндеттелген энергияны үнемдеу шараларын одан әрі іске асыру үшін Дүниежүзілік банк Қазақстанға қолдау көрсетуге дайын.